Ахан сиратындағы облыстық филармонияда туған жер би ансамблінің есеп беру кеші өтті. Өнер ұжымы Қозы Көрпеш Баян Сұлу хореографиялық поэмасын сахналады. Қоюшы режиссерлері Максим Тонков және Самат Жұмажанов бұл туындыны Айбол Қасым дыбыстады. Қозы Көрпеш Баян Сұлу жыры Сарыбай мен Қарабай атты екі достың балаларын атастыруынан басталды. Бірақ Сарыбай ұлын көре алмай қаза тауып, уақыт өте келе Саран Қарабай қызын жетім ұлға бергізі келмейді. Отарын жұттан құтқарған палуан қодарға ұзатпақшы болады. Бір-біріне ғашық Қозы мен Баян махаббаттар үшін соңына дейін күрескенімен қодар айласын асырып қозының басын алады. Қайғыдан қан жұтқан Баян қозының кегін қайтару үшін қодарды өлтіріп соңында өзіне қанжал салып қол жұмсайды. Мұның бәрін туған жер ансамблі мүшелері бимен көрсетіп берді. Другой позаботится о семье друга, а если у одного родится сын. Спектакльде Виктор Романченко басты рөл Қозы Көрпешті сомдады. Ол 6 жасынан баста бимен айналысады. Бүгінде сахнада өнер көрсетіп жүргеніне 15 жыл болған. Бишілер бұл қойылымға 4 ай дайындалған. У меня в спектакле главная роль, я Козы. Мен туған жер би ансамблінің әртісімін. Бүгінгі спектакльде басты рөлді сомдаймын. Баян Сұлуға ғашық Қозы мен боламын. Бұл концерт біздің жылдар бойы жұмыс істеген еңбегіміздің нәтижесін көрсетуге арналған есеп беру кеші. Жалпы қойылымға ақпан айынан дайындықты бастадық. Келесі жылы туған жер би ансамблінің құрылғанына 15 жыл болады. Қазір ансамбль құрамында 21 биші өнер көрсетеді. Репертуарында 20-дан астам халық биі бар. Ансамбль танцы туған жер. Бәріне Қозы Көрпеш Баян Сұлудың махаббат тарихы мәлім. Есеп беру кешін ерекше форматта өткізу үшін театр мен хореография терапияны қосып бір туынды жасағымыз келді. Нәтижесінде осы махаббат хикаясын қоюды жөн көрдік. Ансамбль жайлы айтатын болсам, 2010 жылдың 13 тамызында құрылды. Келесі жылы біз 15 жылдық мерейтойымызды атап өтетін боламыз. Айта кетейік, туған жер би ансамблі республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Осы жылдың тамыз айында бишілер Италияда өтетін фестивальға қатыспақ. Дариға Қуаныш, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.